Қазақстан Республикасы премьер-министр Асқар Мамин Мәскеу сапары аясында. Еуразиялық үкіметаралық кеңістіктің отырыстарына қатысып, онда ТМД және Еуразиялық экономикалық одақ кеңістігінде экономикалық интеграцияға қатысты өзекті мәселелерді шешу бойынша бірқатар бастама көтерді. Асқар Мамин өзара сауда-саттықты дамыту жолында басымдықты міндет ретінде Еуразиялық экономикалық одақ ішкі нарығындағы әкімшілік кедергілерді кешенді түрде жоюды атады. Одаққа мүше мемлекеттердің үкіметтерін Еуразиялық экономикалық одақта цифрлық сауданы дамыту үшін жағдайлар жасау бойынша әзірленіп жатқан жол картасы аясында үшінші елдерге тауарлар мен қызметтер экспортын ынталандыруға және цифрлық сауда арналарын дамытуға ерекше көңіл бөлуге шақырды. Үкімет басшысы үшінші елдердің ауыл шаруашылығы нарықтарына шығу бойынша бірлескен жұмыстарды жүргізу қажеттігін де атап өтті. Порядок устранения барьеров, с которым сталкивается бизнес. Бизнес бетпе-бет келіп отырған қолданыстағы кедергілерді жою тәртібі, транспаренттілікті және қабылданатын шешімдердің тиімділігін қамтамасыз етуге мүмкіндік бермейді. Осыған байланысты тәртіпке түзетулер Еуразиялық экономикалық комиссияға жолданды. Бұл түзетулер шешімдерді әзірлеу процесін реттеуге және шағымдарды қарастыру мерзімін қысқартуға мүмкіндік береді. Еуразиялық экономикалық комиссияға біздің ауыл шаруашылығы өнімдеріміздің шетел нарықтарында болуына талдау жүргізіп, біз бәсекелес болып отырған тауарлар тізімін анықтап, экспортты ұлғайту үшін нақты шаралар ұсынуды тапсыруды ұсынам. Асқар Мамин өмірлік маңызы бар дәрі-дәрмектер нарықтарында бәсекелі жағдайлар жасау бойынша ұсыныстар әзірлеп, осы саладағы халықаралық ережелерді ескерумен қосымша тексеру рәсімдерін жүргізбей-ақ өзара мойындау мүмкін болатын препараттар желісін нақтылауды ұсынды. Отырыс қорытындысы бойынша Сербия Республикасы мен еркін сауда аймағы туралы келісімге ауыл шаруашылығында малдарға селекциялық асыл тұқымдандыру жұмыстарын жүргізуді бірегейлендіруге бағытталған шаралар туралы келісімге және бірқатар басқа да құжаттарға қол қойылды. Қазақстан Республикасы премьер-министр Асқар Мамин сапар аясында Ресей Федерациясы үкіметінің төрағасы Дмитрий Медведевпен екіжақты келіссөздер өткізді. Оның барысында сауда экономикалық өзара іс-қимылды, транзиттік көлік және өнеркәсіптік салалардағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту мәселелері талқыланды.